Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бұл кешегі өтілген сандар тізбегінің заңдылықтарын зерттеудің екінші бөлімі. Кешеде осындай есептерді қарастырған болатынбыз. Ал бүгін мына сандарды көруге қараңыздар, заңдылықты анықтап, келесі санды табыңыз дейді. Ал бізде сандар тізбегінде бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші мүшелер берілген. Яғни бесінші мүшеден кейінгі алтыншы мүшенің қандай сан болатынын бізге табу керек. Енді бізде естеріңізде болса, кез келген сандар тізбегі қандай да бір заңдылықпен орналасады. Мейлі ол келесі бірінші мүше, екінші мүшенің арасында, екінші мүше мен үшінші мүшенің аралығы, да солай үш пен төртінші мүшенің аралығы деген сияқты. Солардың арасында қандай да бір сан қосылуы мүмкін, азайтылуы мүмкін, еселенуі мүмкін, бөлінуі мүмкін деген сияқты. Немесе дәрежеленуі мүмкін деген сияқты. Сондай бір заңдылықтардың бірі. Енді қарап көрсеңіздер, мына сандар тізбегінің бірінші мүшесіндегі 1 мен 2-ге қарайық. Бірінші мүшеге қандай да бір санды қосқанда немесе көбейткенде бөлгенде екінші мүше шығуы тиіс. Ал енді қалай ойлайсыздар? Сіздер егер бірге бірді қосатын болсаңыздар, 2 шығуы мүмкін әрине, бірақ сіз 2-ге дәл сол бірді қосатын болсаңыздар, келесі сан 3 болады, дұрыс па? Яғни үшінші мүше 6 шықпайды. Дәл сол сияқты. Енді мына нәрсені зерттеп көрейік. Біз бірді қоспайық та, керісінше бірінші мүшеге 2-ні көбейтейік. Егер де 2-ні көбейтетін болсаңыз, екінші мүше шығады, дұрыс па? Ал 2-ге дәл сол 2-ні көбейтетін болсаңыз 4 болады да, бірақ үшінші мүше 4 болуы мүмкін ба? Жоқ. Енді бізде ойлау қабілетімізді жүзеге асырып, жаңағы іске қосып ойлап көрейік. 1-ге 2-ні қосқан кезде 2 болатын болса, демек, үшінші мүше 6 шығу үшін, екінші мүшедегі 2-ге 3-ті қосқан, көбейткен кезде 6 шығады екен. Дәл солай, үшінші мүше 6-ға сіз 3-ті көбейтпейсіз, енді келесі 4-ті көбейтіңіз. 24. Демек, бұл 4-ші мүшенің шығуына алып келді. Ендеше 24-ке қаншаны көбейткенде 120 болады? Әрине 24-ке сіз 5-ті көбейтетін болсаңыз, 120 шығады. Ал ендеше 120-дан кейінгі, яғни 5-ші мүшеге қандай санды көбейткенде бізде мынау варианттардың біреу дұрыс болуы мүмкін. Демек, дұрыс айтасыздар, 120-ға біз 6-ны көбейткен кезде бізден жауап 720 шығады екен. Ондай жауап бар ма бізде? Әрине бар. Б жауабы, иә? Демек, 120-дан кейінгі 6-шы мүшеміз қандай сан болды? 720 екен. Ендеше, құрметті оқушылар, келесі сандар тізбегін әдеттегідей үй жұмысына береміз сіздерге. Жауабын тапқан болсаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Келесі 5-ші мүше кім болуы мүмкін?